Енді өзіңіз білесіз, 5-ші маусымда жалпы халықтық плебисцит, яғни референдум өтті. Супер президенттіліктен арылу, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет, әділетті Қазақстан. Иә, депутаттарды сайлауда аралас мажоритарлы пропорционалды модельді қолдану, бұдан бөлек жаңағы мемлекет басшысының жақын туыстарына саяси лауазым иеленуге, квазимемлекеттік секторда басшылық қызмет атқаруға тыйым салу және тағы басқалар қамтылды. Енді жаңа Қазақстандағы саяси трансформацияны тілмен де байланыстырған жөн деп ойлаймын. Өйткені ұлттық идеология бойынша ұлттық сананың тәркіленуіне ендігі жол беруге болмайды. Еліміздің мәдени дәрежесін, рухани сапасын арттыру тілден басталады менің түсінігімде. Енді әрине мемлекеттік тілдің рөлін күшейту бойынша көптеген ұтымды ұсыныстар мен келісіппен түйгенде кесім сөздер, ынтасы жоқтарды ынталандырудың түрлі тәсілдері айтылып келеді. Бірақ әлі де бұл бойынша шекеміз қызып отырған жоқ. Яғни басымызды ауыртып, балтырымызды әлі де сыздатып тұр. Менің ойымша сен қозғалу үшін тәуелсіздігімізге тәубе дей отырып, сағыздай сөз бұйдаға салмай, самарқаулықты қойып, демагогиялық ұран, популистік риторикадан арылып, саяси шешім, яғни мемлекеттік тіл туралы заң қабылдау керек. Тілді білу абсолютті заң болу үшін. Саясатта жалпы екі маңызды нәрсе бар: асықпау және кешікпеу. Асықпау керек, бірақ кешікпеу де керек. Яғни бұл мәнін түсінгісі келген адам үшін метафизикалық мақсат. Әрине, бұл жерде ат үстінен билік айта салып, науқаншылыққа салынып, оң-солды емес, алгоритм дұрыс құрылып, иерархиялық жүйе тәртібімен болғаны жөн.